Осы жерден қайтамыз ғой деді. Осы жерден қайтса қайтаға. Қатты қиын болады, мына жер мініп жайлап міне бер. Шаршадым. Видео. Видео ма? Видео. Видео. Видеодан атасың ба? Видео. Алақай. Дәкен 2.6 мотор май жеп отырмын ғой. Қанда. Клапан салып кетті дейсің ғой. Мына компрессорлар, екі куб компрессорлар отыр. Масын раф чидери. Өмірдес бермейді. Аке. Эх. Тауға қарай шығып барадық міне. Жоқ, сізде кулиса кетіп қалайын деген жоқ па? Менде уже мотор совсем. Уже мотор қызып су қайнап отыр. Машалла. Жігіттер міне. Қараңдар. Саудың керемет, а? Оо. Ереге бірдеңе де жүрмейсіз ба? Таза ба? Төлеген Айбергеновтің бір өлеңі бар. Сағынбай барсаң таубада сенің алдыңнан шықпас асқақтап, ойларсың мынау дүниені шіркін кеткен бекенде тас қаптап деген. Машалла. Жатыр ғой мына жақта. Өзімен өзі. О, бірін бірін іліп кетіп барады. Абайдың ұрпақтары. Сіз ше баға? Бізде дым жоқ па? Жоқ па, тек. Томат десеңші. Алхамдулла, табиғат керемет дейміз болды ғой. Жағдай бір екі өлең жазасыз ба? Дәке бір өлеңнен кішкентай өлең шумақтарынан. Дәкең бар, дәкең. Көзді жіберіңдер, талған күйге қайтып қайтады дей ма? Немене бұл, немене екен, немене. Мен шықпаған заңғаршың ба, менмін деген кеме ме? Баракалла. Өзің суыс тамақ жедің ау дей ме? Әкені қой, әкені қой. Абдурахым, кел балам. Дәкенің шабытын құртты күлсе ереге, сразу шабыт. Келе қан шабыт қырып тұрсалды ғой, ортасынан. Ортасынан қайтар жөрілді ғой шабытты. Мына Нұрдәулет деген палуан. Әлі. Нұрахмет деген, мына телефонда дәу болып көрініп тұрсың ба балам? Ой, мен палуанмын ғой дей. 85 жыл. Абдурахым. Қалай жағдай? Кетіп қалдың ба? Әкеу.